Жалғастырамыз. Санаулы күндерден кейін жас ұрпақ үшін білім ордалардың есігі қайта ашылады. Бұл ретте жыл сайын жаңа оқу жылы қарсаңында өтетін республикалық мектепке жол науқаны да өз жұмысына кірісті. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бастауымен өткізілген аталмыш шараға бүгін Павлодар қаласының 9 мешіті атсалысты. Толығырақ тілші материалында. Мектеп оқушылары бұл күнді асыға күтті. Елдегі ахуалға байланысты былтырғы алғашқы қоңырау тек бірінші сынып бүлдіршіндеріне сыңғыр қаққан еді. Міне араға бір жарым жыл өтіп, күздің алғашқы күнінде әдетінше оқушылар мектепке оралады. Осы ретте дәстүрлі түрде өтетін шаралар да өз жалғасын табуда. Қарақатпенен балғабай жібек жақындаңыздар. Енді бұған жаңа атсалысатқан тек қана жаңағы мешіт өзі емес, жалпы мешітке келуші жамағат. Жаңағы қалталы азаматтар өздері үлестерін қосып, біз жамағатқа хабарлағанда Алла разы болсын ол кісілерге, иншалла Алла істеріне, кәсіптеріне береке берсін деп алғысымызды білдіреміз. Бұл жоба Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының ұйымдастыруымен жыл сайын өткізіледі. Бүгінде 215 оқушыға кеңсе тауарлары салынған сөмкелер таратылды. Тізімде мұқтаж отбасылар, көп балалы аналар мен мүгедек оқушылар және өз тарапынан өтініш білдірген жанұялар бар. Бұл өте сауапты іс. Көмек қолын созған жандарға алғысымды білдіремін. Жақсылық жасаған жандардың отбасына да бар жақсылықты тілеймін. Бұл маған және менің қарындасыма арналған сөмке. Мен өте қуаныштымын. Көп рахмет. Республикалық мектепке жол науқаны арқылы Павлодар облысы бойынша 800-ге жуық оқушыға көмек көрсетілмек. Аталмыш шара Екібастұз, Ақсу қалалары мен аудан ауылдарда ұйымдастырылады. Мөлдір Сағидолла, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.